Өмірзақ Естайұлы облыс орталығын гүлденген қалаға айналдыру үшін Түркістан шаһарын 16 секторға бөлді. Енді облыстық басқармалар мен облысқа қарасты аудан қалалар өздеріне белгіленіп берілген жердің тазалығынан бастап, жолдардың жөнделуіне дейін жауапты болмақ. Бірлік мөлтек аудандағы 15 секторға Жетісай қаласы мен облыстық қоғамдық даму басқармасы жауапты. Бүгін аудан әкімі Жамантай Бейсенбаев бастаған топ арнайы келіп, бұлақ басына барып мал сойып, етін өздеріне белгіленген аумақтағы жағдай төмен отбасыларға таратып берді. Мұнан соң ауыл халқын жинап, алдағы атқарылар тірліктерді пысықтап, елдің батасын алу мақсатында Ергеш Изатуллаұлы мектебінің ғимаратында дастархан жайып ас берді. Ас барысында сөз алған қос әкім алдағы атқарылар шаруаларға тоқталып, жұмысты ең бірінші әркім өз ауласының тазалығынан бастау керектігін атап өтті. Өзге де тірлікті ауыл тұрғындарымен бірлесіп, ақылдасқан түрде жұмыс жасауға шақырды. Біз тазалықпен айналысуымыз керек. Одан кейін жолдың бойына бір үйде 10 адам ба, 10 ағаш егейік. Мына бір жыл, бір жарым жылдың ішінде көгалы көп, ең таза көк күнбе көк балауса, таза шағын ауданға айландыруға уәде берейік. Егер әрбір отбасы бір ағашты ексек, соның өзі 168 мың ағаш болады екен. Біз өз жағымыздан қосымша 148 мың ағаш алып келеміз. Кәсіпкерлермен және инвесторлар жағынан тағы да қосымша 32 мың ағаш отырғызады. Өмірзақ Естайұлы бюджетті 4 жылға бөліп тастады. 2019, 20, 21, 22. 22-ші жылы Түркістан қаласы 100% тротуар, жол, белгілер, көгалдандыру, тазалық, су жүру жағының барлығы 100% шешілу керек. Бірлік мөлтек ауданындағы 27 көшеде 1200-ден астам адам тұрады. Барлық көшелерге абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары жүргізілмек. Әр көшеге бір тұрғын жұмыстың тиімділігін арттыру үшін бекітіліпті. Осы аптаның көлемінде осы сектордың өзінде қазіргі таңда негізгі көше 39 болатын болса, сол 39-ның барысында, яғни көшенің бойына 34 жарықтандыру бағаналары орнатылатын болады. Қосымша мынау орталық балабақшаның жанында аялдама қою жоспарлануда. Енді осы ауылдың ішіндегі адамдар жүретін жолақты көшелер, оның ішінде мына жарықтандыру мәселесі, ең бастысы көгалдандыру мәселесін биыл таңда бірлесе отырып, осы ауыл тұрғындарымен, осы Жетісай ауданының әкімдігімен қоғамдық даму басқармасы бірлесе отырып үйлестіретін болады. Облыстағы барлық райондан әкімдері, олардың анау бұрынғы айтқан бойынша ауыл советі рейстері дейді ғой, солар мамандары барлығы қолдап қуаттап келіп, біреу ана Түркістанның арық шетінде болса, біреу арасында, бізде міне Жетісайдан келген азаматтар біраз болды келіп, андай-мандай жұмыс істеп жүр. Құда қаласа олардың планы іште баратқан епкіні жаман емес. Соның үшін мен оларға барлығыға рахметімді айтамын. Алда атқарылар істің бір шамасына қанық болған тұрғындар өздерінің ризашылықтарын білдіріп, қалада мұны өз үлестерін қосатындығын жеткізді. Облыстық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретберген жиылғандарға ақ батасын берді. Жандос Сәсемір, Сұлтан Болатұлы, Тұран Түркістан.